Саламатсыздар ма студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы Қазақстанды зерттеу қоғамы, Қазақстан Республикасындағы өлкетанушылық зерттеудің орталығы. Бүгінгі тақырыпта біздер мынадай мәселелерге назар аударамыз. Яғни Қазақстанды зерттеу қоғамының құрылуы, яғни 20-шы ғасырдың басындағы қазақ құрылған Қазақстанды зерттеу қоғамының өлкетанушылық бағыттағы жұмыстары, қызметі, қоғамның мақсат міндеттері туралы және сол кезеңдегі осы Қазақстанды зерттеу қоғамының құрылуымен байланысты алғашқы өлкетанушылық ғылыми съездердің ұйымдастырылуы және олардың қорытындылары мен маңызы туралы қарастырамыз. Өткен сабақтарда біз деректердің, топонимикалық деректердің, ауызша деректердің, жазбаша деректердің өлкетанушылық маңыздарын айтқан болатынбыз. Енді осы 20-шы ғасырдың басына қарай, яғни Қазақстанды зерттеу қоғамы құрылып, ол көптеген осы Қазақстанның өлкетанушылық жұмыстарының ұйымдастыруында жүруінде біраз маңызды істер атқарған болатын. Сонымен Қазақстанды зерттеу қоғамы Орынбор ғылыми архивтік комиссиясы және Орынбор орыс географиялық қоғамы бөлімшесінің және Кир военкомат штабы тарихи статистикасы бөлімінің мұрагері болды. Яғни бұл Қазақстанды зерттеу қоғамы қазан төңкерісіне дейінгі құрылған жаңағы жоғарыда келтірілген мекемелердің қызметінің жалғастырушы еді. Сол ана 17-ші жылы қазан төңкерісі орнағаннан кейін сол кезде 3 жылдай шамасында үзіліс болады. Орынбор архивтік комиссиясы, мен оны білесіздер де, қазан төңкерісі болғаннан кейінгі бұрынғы патшалық мемлекеттік құрылым таратылды ғой. Ал мына Орынбор ғылыми архивтік комиссиясының барлығы кезінде сол патша императорлық кеңестің жанынан құрылған ұйымдар еді ғой. Өйткені сондықтан сол біраз уақыт үзілістен кейін осы мекемелер өзінің жұмысын жалғастырады. Соны ұйымдастырушы осы қызметі Қазақстанды зерттеу қоғамының қызметіне тығыз байланысты. Сонымен осы Қазақстанды зерттеу қоғамы 20-шы жылы 15-ші қазанда Қазақстан халық ағарту комиссариатының ғылыми комиссиясында құру туралы шешім қабылданады. Ал 20-шы жылы 1-ші қарашада жұмысын бастап ресми тіркеледі. 25-ші жылы Қазақ халық ағарту комиссариатының ғылыми бөлімінен өз алдына жеке бөлініп шығып, Қазақстанда зерттеу қоғамы болып атала бастады. Енді осы қоғамды құруға кімдер атсасты, қандай ғалымдардың еңбектері зор болды дейтін болса, осы ұйымдастырушылардың басында Чувашевті айтамыз. Чувашевті сіздер мүмкін естіген боласыздар, оның Қазақстан тарихы бойынша еңбектері бар. Тарихшы, өлкетанушы Чувашников, ол бұрын Орынбор өлкесін алғаш зерттеушілердің бірі, бұрынғы архив, Орынбор архивтік комиссиясының құрметті мүшесі еді. Және одан басқа мынау тарихшы этнограф Диваев, Петров, Мелкова, Четыркина, Расторгуев, Чувашниковаларды айтуға болады. Сонымен қатар жер қыртысын зерттеуші биологтар қатарында Лошкарев, Рожанец, Саховский, Тележник сияқты ғалымдар тұрды. Құрылтайшы мүшелер арасында КАЗ-ЦИКТ, яғни Қазақ СР орталық комитетінің төрағасы Меңгешев болды. Және Қазақ военкоматының штаб бастығы Турский де болды. Сонымен жаңадан құрылған қоғам өзінің ұстарын бекітеді. Білесіздер балалар, осындай ғылыми қоғамдардың өзінің ұстары, яғни жарғысы болады. Құрылғаннан кейін өзінің жарғысының белгілі ережелері бар. Сонымен қатар ережесін бекіте отырып, алдына мынадай міндеттер қойды. Яғни ол бойынша, біріншіден, республика туралы, Қазақстан туралы емес, жергілікті архивтер, кітапханалар, жекелеген адамдардағы мәліметтерді іздестіріп, бір жүйеге келтіру және оның ғылыми маңызын бағалап, өңдеу міндеті. Келесі міндеттің қатарында тұрғылықты жерде ғылыми зерттеу жұмыстарды ұйымдастырып, өлкені зерттеу үшін жаңа экспедициялары жіберу. Келесі одан кейінгі міндет осы өлкеге келген, сырттан келген өлкетанушыларға көмек көрсету және басқа да адамдарды өлкетану жұмыстарына тарту,
олардың білімі мен тәжірибесін қоғамға пайдалану және басқа да ғылыми қоғамдармен байланыс орнату мақсаты көзделді. Сонымен қатар, өлкеге қатысты ғылыми материалдарды, кітаптар, қолжазбалар, сосиохаттілер, карталар, басқа да басылымдарды, өнер туындыларын жинау, сақтау және өлкетану музейін құруды ұйымдастыру. Неке осындай маңызды міндеттерді белгіледі. Сонымен жаңадан құрылған Қазақстанды зерттеу қоғамы 20-шы жылы құрылғаннан кейін ол өзінің мынау республиканың астанасының өзгеруіне байланысты бұл қоғамның да қызметін үш кезеңге бөліп қарастырамыз. Біріншісі ол орынборлық кезең. Яғни орынборлық кезеңде отырғанымыз сол кезде Орынбор біздің қазақ халқының астанасы еді. 20-25 жыл. Одан кейін Қызылордалық кезең, астананың Қызылордаға ауысуына байланысты 25-29 жыл. Және Алматылық кезең деп айтылады, яғни 29 жылдан бастап. Қазақстанды зерттеу қоғамының мақсаты мен міндеттері сол кездегі елдегі жаппай жүргізіліп жатқан өлкетану қозғалысының мақсат міндеттерімен сәйкес келгендігін атап өтеді. Сонымен қатар, сол кезде Қазақстанды зерттеу қоғамының көптеген бөлімшелері республикамыздың басқа да облыстарында құрылады. Атап өтеді, Оралда құрылады, Қостанайда, Ордада, яғни бүкіл ортасы, бұрынғы Көкшетауда ашылады. 22 жылы Қазақ СССР-ның орталық атқару комитеті ауылдық жерге қызыл керуен жібереді. Қоғамды белсенді құрушылардың бірі этнограф Четыркина болды. Ол Торғай, Ақмола, Семей облыстарының елді мекендерінде өлең, ертегі, аңыз, және қазақтың ойы өрнегі тағда осындай салт дәстүрлік материалдарды жинауға аттанды. Жіберді. Келесі мүшесі қоғамның Милко. Ол да 23-24 жылдары қазақ ауылдарын аралай жүріп, көптеген фольклорлық материалдар мен халықтың дәстүрлік бұйымдарын жинап, тұрмыстық бұйымдарын жинап. Сонымен сол осы Мелковтың жинаған фольклорлық материалдары 25-ші жылы өзіңізге белгілі Парижде өткен дүниежүзілік көркем қолөнер көрмесінде көрсетілді. 1923 жылы Қазақстанды зерттеу қоғамы Москвада бүкілодақтық ауыл шаруашылық көрмесіне қатысып, Қазақстан халықтары тұрмысын зерттейтін бөлімді дайындайды. Политехника музейінде конкурс концерт өткізіліп, әсем қазақ әндерін тыңдаушыларға жаңағы жеткізу ұйымдастырылды. Әнді жеткізді. Сонымен қатар қоғамда ғылыми кітапхана құрылады. Оған бұрынғы орыс географиялық қоғамының бай кітап қоры, Орынбор ғылыми архивтік комиссиясының кітаптары енгізіледі, жинақталады. 23 жылы шамамен сол 40 мыңдай кітапхана қоры 40 мыңға жетті. Қоғам қызметінің қажетті бағыттарының бірі 24 жылы бұл мектеп өлкетануын құру еді. Мектеп өлкетану бөлімі құру болды. Оның міндеттері өлкетану жұмысына оқушылар мен мұғалімдерді тарту еді. Қазақ халқы ағарту комиссариатының тапсырысы бойынша сонымен мектептерге арналып Қазақстанның географиялық картасы жасалды. Оқулықтар қазақ тіліне аударылады. Мінекей, мұның барлығы сол өлкетану жұмыстарының аясында жүреді. Әдістемелер дайындалады. 21-ші жылы Орынборда қырғыз өлкесін зерттеудегі Орынбор қоғамының еңбектері тұңғыш шығарылымы жатты. Ал 1924 жылы осы еңбектерді шығарылған еңбектер тағы бірнеше рет шығарылды. 24 жылға шейін. Тарихи археология және этнографиялық секция қазақ халқының тарихын архив материалдары арқылы зерттеуге көңіл бөледі. Қазақстанды зерттеу қоғамының тұңғыш төрағасы сонымен жоғарыда келтірілген Чуловшиков болды. Ол қазақ халқының шығу тегін зерттеуде жемісті еңбек еткен. Ол қазақтың тарихи аңыздары мен басқа да белгісіз деректерін жинастырған ғалым еді. Оның қазақ қырғыз халқының басқа түркі тайпаларымен байланысы атты очеркі жариялады. Ол еңбек күні бүгінге дейін өзі маңыздығын жойған жоқ. Сол сияқты Рязановтың бар. Қазақ халқының тәуелсіздігі үшін 40 жылғы күресі 1797-1848 жылдар, яғни Исатай Таймановтың төңкерісі еңбектері маңызды еңбектер болып саналады.
фольклорист, этнограф, тіл маманы, ірі ғалым. Әубәкір Ахметжанұлы Диваевтың еңбегінде ерекше атап өтілді. Ол осы Қазақстанды зерттеу қоғамының мүшесі бола отырып, 20-22 жылдары Түркістанның тұрғылықты халықтарын зерттеу және оларға этнографиялық экспедиция жасап, сол экспедицияға басшылық жасайды. Осы экспедиция 8 айдың ішінде ұлан-ғайыр көптеген материалдар жинайды, 3500 парақтық. Соның негізінде этнографиялық карта құрылды. Келесі осы қоғамның белсенді мүшесі Затаевич. Затаевичті сіздер білесіздер. Сонымен бұлда 20-шы жылдары қазақ ауылдарын аралап жүріп, қазақ халқының мұң әнін жазып алады. Қазақ өлеңдерін өлеңдерін. Сөйтіп, жаңағы кейін осыған Затаевичке осы еңбегі үшін 23-шы жылы Қазақ Республикасының халық атағы атанған деген. Бұның еңбегінің кезінде композиторы Роман Ролан, Максим Горкийлер өте жоғары бағалаған болатын кезінде. Үлкен әрине бұл мәдени жеңіс болды. Затаевичтің еңбегі. Қызылордада болған кезеңде қоғам өз еңбектерін төрт томын шығарды. Онда өндірістік қуат, Қазақстан халық шаруашылығының физикалық географиялық ортасы сияқты көптеген мәселелер қарастырылды. 27 жылы сонымен Қазақстанда жұмыс істеп тұрған 9 мұражай, 6 ғылыми қоғам, 5 қорық, 5 ғылыми кітапхана, кітап палатасы, 2 кітап сақтау орны жұмыс жасады. Бірақ оны айтып кету керек, ол жерде ол кезде олардың материалдық жағдайын жақсартуды қажет етті. Дегенмен де сол кезең үшін аталған жаңағы мекемелер өзінің жұмысын атқарды, барынша халыққа тиімді жеткізіп отырды. 27-ші 10-шы қарашада арнайы қаулы қалды. Қаулы қабылданып, халық ағарту комиссариатына мәдени экономикалық құрылысқа байланысты өлкетану жұмысы өркендетуге, мектеп өлкетанылуының белсенділігін арттыруға, уездер, болыстар, кәсіпорындарда өлкетану жұмыстарын жетілдіру қолға алды. Қазақстанды зерттеу қоғамына сонымен қатар сол кезде ғалым Санжар Асфендияр көп үлес қосты. Оның да сіздер білесіздер, Қазақстан тарихы туралы еңбегі бар, көптеген ғылыми мақаласы бар, монографиясы бар, медицина саласында да оның рөлі көп зор атқарғанын белгілі. Сонымен ол осы өлкетанушылық Қазақстанды зерттеу қоғамының да жүрген кезінде көптеген жұмыстар жүргізді және осы өлкетану съездері мен кеңестерінде көптеген өзінің ғылыми баяндамаларын жасаған болады. Сол сияқты осы кезеңде сонымен жаңағыда келтірген кейін тағы да Оралда, Семейде, Алматыда, Петропавлда, Ақмола, Қостанай, Шымкентте, Өскеменде де осы Қазақстанды зерттеу қоғамының бөлімшелері 30 жылдарға қарай ашылды. Орыс географиялық қоғамының Семей бөлімшесінің әрі бүкіл Қазақстан өлкетану қозғалысының өмірде ең маңызды оқиғаның бірі ретінде біз бірінші губерниялық өлкетану конференциясының шақырылғандығын атап өтеміз. Яғни 1924 жылы 24-30 тамыз аралығында өтеді. Бұл Қазақстан тарихының өлкетану өмірде тұңғыш конференция еді. Оған қоғамның 74 мүшесі және 200 мыңдай қонақтар қатысты. Семей бөлімшесінің белсенді мүшелері болған Герасимов төрағалық жасады. Төраға орынбасары Мұхтар Оязов болды. Бұда олардан басқа Шанин, Айманов, Тұрғанбаев, Көбен сияқты басқа да ғалымдар осы съезден өз сұрағын қатысты. Мұхтар Омарханұлы Әуезов өлкетану үйірмелерін Өскеменде, Павлодарда, Риддерде, педагогикалық ауыл шаруашылығы және техникумдарында ұйымдастырушы болды. Ол Семей конференциясының ұйымдастырушыларының бірі болып, Абайдың қазақ әдебиетіндегі орны атты мақаласын оқиды. 24-ші жылы Абайдың қайтыс болуына 20 жыл толуына орай арналған еске алу кешін өткізеді. 27-ші жылы Мәскеуде өткен 3-ші бүкілресейлік өлкетану конференциясында Әуезов өлкетану орталық бюросының мүшесі болып сайланды. 26 жылы сәуірде Сырдария губерниясында өлкетану қоғамының ресми ашылды және оның жарғысын бекітілді. Бірінші ұйымдастыру жиналысына басқарма арнайы құрамда сайланды. Призна, Шпота және Фанасик сияқты ғалымдар енді. 26 жылы қазаннан бастап жергілікті қоғам Қазақстанды зерттеу қоғамның Сырдария бөлімі болып құрылды. Сонымен
қарап отырсақ, Қазақстанды зерттеу қоғамының бөлімшелері республикамыздың көптеген облыстарында жұмыстарын жүргізген екен. Сонымен қатар жаңа айтылғандай, мектеп мұғалімдерінің оқушы жастарды тарта бастады өлкетану жұмыстарына. Аталған Қазақстан зерттеу қоғамының мүше ғалымдары республикамыздың жергілікті жерлерінде тарихи археологиялық экспедициялар ұйымдастырды. Соның бір ретінде Шпотаны айтамыз. Шпота Шымкент қаласында Сайрам ауданында жүргізді. Одан кейін Тризна Шпота Ленинградтан келген Якубовскиймен бірге Тюмина қазіргі Қызылорда облысы жерінде мазарлардың қалдығын, үлкен мешіттің қираған орнын, көк кесене архитектуралық ескерткіштерін зерттеумен айналысты. Сонда бұл ғалымдар өлкетанушылық жұмыстарды жүргізе отырып археологиялық экспедицияларға да қатысып отырды. Якубовский сонымен өзбек және тәжік республикаларының ғалымы, олар археолог тарихшы шығыстанушы. Ол Орта Азияда 26-27 жылдар жұмыс жасап, осы территорияда халықтарды зерттейді. Оның еңбектерінің бірі Орта Азия қалалары тарихын зерттеудің басты мәселелері, Эрмитаждық археологияның коллекциялары, темір мен темір ұрпақтары кезіндегі Самарқан, темір заманда Иран мен Орта Азия шеберлері, Қазақстанның оңтүстігі туралы жақсы мағлұмы. Бұл сол сияқты Қазақстанның оңтүстігі туралы көптеген зерттеулерді жүргізеді. Массонды да айтып кетуіміз керек, өздеріңізге белгілі массонды білесіздер да, археолог Михаил Евгеньевич Массон. Бұл да Сырдария бөліміне белсенді жұмыс жасаған ғалым. Ол да археолог ретінде Әулиеата, Бішкек, Алматы төңірегінде экспедицияларға қатысады. Сосын тағы да осы қазалы уезін зерттеушілердің өлкетанушылардың ішінде Әліқуат Қайнарбаев та кіруге болады. Оның еңбектері 18-19 ғасырда қазақ ақындарының шығармалары, 20-шы ғасырдың басындағы қазақ ақындарының шығармалары, Үш ғасыр жырлайды, Қазақ эпосы, тағы да басқа еңбектердің авторы. Одан кейін неге қарап отырсақ, балалар, Қазақстанды зерттеу қоғамының Орал губерниясында дағы бөлімшелері. Оралда Орал кәсіпкер өлкесі мекендейтін орыс тұрғындарының тұрмыс экономикасы, географиясы, тарихы туралы өлкетану анықтамасы атты еңбек шығарады. Одан кейін Неструевтің басшылығымен Ларин, Мұсатаев, Ерушкиндер де осы Орал губерниясында өлкетану жұмыстарын атқарды. 29 жылы Алматыға ортақтың көшуіне байланысты Орта Азия, Орынбор, архив, кітап сақтау орны, мұражайлардан Қазақстан туралы материалдар алынып, оларды Алматыға орналастыру басталды. Бұл 29 жылдан басталды. Сонымен Алматы кезеңі, мұнда Жан Досовты, Сфиндиаровты, Жолдыбаевты, Шонаровты ерекше атап өтуге болады. Осы Алматы кезеңіндегі өлкетану жұмыстарының басы қасында ұйымдастырып шықты. 30-шы жылы бүкіл қазақстандық ғылыми өлкетану ұйымдастыру бюросының төрағасы Жан Досовтың өз өткенді таны атты мақаласы жарияланды. Жан Досовтың ұйымдастыру бюросының төрағасы деп сайлағаннан бастап қоғамның беделі артып, оған жер халық комитеті, Қазақ су шаруашылығы архив басқармасы мемлекеттік ұйымдары қосылып нығая түсті. Сол жылдары елде өлкетанудың апталығын, айлығын өткізу туралы тәжірибе басталды. Арнайы штабтар құрылды. Яғни бұл кезеңнен бастап өлкетану жұмыстары жақсы жолға қойылып ұйымдастырыла бастады. Сонымен 30 жылы 6 сәуірде қызыләскерлер үйінде бүкіл қазақстандық өлкетану съезі ашылады. Съезге Мәскеуден, Ленинградтан, Харьков, Новосибирскіден көптеген ірі ғалым мамандары келеді. Олардың ішінде Ферсман, Маслов, Кулайков, Руденко, Тульпас сияқты деген ғалымдар атап өтуге болады. 238 делегат келіп тіркеледі. Съезд делегаттары пленарлық мәжілісте 22 баяндама жасайды. Съезде 6 секция жұмыс жасайды. Ұйымдастыру әдістемелік, ауа, су, жер қойнауы, өсімдік ресурстары, жан жануарлар ресурстары сияқты маңызды секциялар жұмыс жасайды. Қазақстан экономикасы тарихи мәдениетіне 100-ден аса тарихи мәдениетіне қатысты 100-ден аса баяндама жасалады. Съезд жұмысынан кейін барлық мектептерде өлкетану ұйымдары құрылады. Техникумдар мен жоғары оқу орындарының жоспарларына осы өлкетану енгізіледі. Сөйтіп
31 жылы сәуірде қалалату комиссиясы коллегиясының шешімімен республикалық өлкетану бюросы құрылады. 32 жылы 26 қарашада Алматыда өлкетану конференциясы өтеді. Оған 87 делегат қатысады. Әскендияров пен Меңдешевтің баяндамалар тарихын мәдениетті дамытуға бағытталған көпшіліктің тоғызы. Сонымен қатар Ферсманның Рудинка жаңағы ресейден келген ғалымдар, Дулаевтың жергілікті ғалымдар Исаев, Әскендияров, Жандосовтың қоғам қайраткері Жандосовтың Қазақстандағы ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру мәселелері бойынша баяндамалары, мақалалары тыңдалады. Одан кейін мектеп өлкетану туралы айтып кететін болсақ, 20 жылдың өзінде жетісу көздеріне мектептерінде Городецкийдің оқулығы жетісуға мектеп саяхатшылары үшін материалдар оқулығы танытылады. Ол бірінші мұғалімдер мен оқушылардың қарапайым мектептеріне арналған өлкетану оқулығы еді. 1923 жылдан бастап қайтадан басылып шығады. Сонымен Қазақстанды зерттеу қоғамы ғылыми зерттеу жұмыстарымен қатар, өлкетанушылық жұмыстарымен қатар мәдениетті тарату орталығы болды. Қазақ халқының әдет-ғұрыптары мен тарихын зерттейтін зерттей отырып қоғам мүшелері жер-жерлерде бар бұқаралық мәдени шараларды өткізуші өткізуші болды. Баяндамалар мен лекциялар оқыды, кітапханалар құрылды, мұражайлар ұйымдастырды, мұражайларға экспонаттар жинақтады, көне ескерткіштер мен өнер ескерткіштерін жаңғыртты. Қазақстанның зерттеу қоғамы мен басқа да өлкетану ұйымдары қазақ зиялыларының қалыптасуының басты факторы деп атап өтуге де болады. Ғылыми және мәдени ағарту мекемелері кадрлардың өсуіне мектепте оқу тәрбие процесін ұйымдастыруда да өзіндік рөлі болды. Мінекей осы бүгінгі дәрісімізді. Енді осы айтылған мәселелер бойынша мынадай бекіту сұрақтары қойылып отыр балалар. Зерттеу қоғамдарының құрылуының алғышарттарын көрсетіңіз. Қазақстан зерттеу қоғамы қалай құрылды, Қазақстанда зерттеу қоғамы қандай бағыттарда жұмыс жасады, алғашқы өлкетану ғылыми зерттеу қорытындысының маңызын анықтаңыз және Қазақстанда зерттеу қоғамының қызметін кезеңдерін сипаттаңыз, Қазақстанда зерттеу қоғамының құрметті өкілдерін сипаттаңыз, атаңыз деген сияқты сұрақтар беріліп отыр. Осыған сіздер ертең дәріс барысында жауап бересіздер. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыз.